Актер бірінші мал болу керек. 5 себеп. Кеттік. Егер де сен оқуға түсіп, бірден Гамлет болып кетем десең, онда қателесесің. Бірінші, майдандағы солдатты ойнау үшін оның мылтығын сезініп алу керек. Яғни оның мылтығын ойнап ал. Батырды ойнау үшін оның жылқысын сезініп ал. Кез келген үлкен роль кішкентай бір көрейінші дегеннен басталады. Сен үлкен бір тағдырларды сомдап, көрерменді сендіре алмағаннан гөрі, одан да тауықтың, маймылдың, иттің, мысықтың, тышқанның кішкентай тағдырын сомдап, ойнап, үйреніп алғаны әлдеқайда дұрысырақ. Үшінші, айнаның алдына бар, өзіңе қара, кімге ұқсайсың? Жоқ, Бэтмен, Рэмбо, Ван Дамды айтып тұрған жоқ. Қандай жануарға ұқсайсың? Маймыл, ешек, қоян, ит, мысық, тышқан. Сен егерде қай жануарға ұқсайсың, сен онда солсың. Номер 4. Зообаққа бар. Не болмаса джунглиге. Енді джунглиде сен жеп қою қауы барын есептейтін болса, онда сен джунглиге бармайсың. Ең оңай бізге қазір зообақ. Бағасы 800 теңге. Зообаққа кіргеннен кейін қолыңа дәптер алып ал, бір өзің жаңа айнаның алдында қай жануарға ұқсадың, сол жануардың жанына отыр да зертте. Бір күн, 2 күн, 3 күн, бір апта оның тамақ ішуі, оның жүріс-тұрысы, су ішуі, ұйықтауы, ашулану, дауыс шығару, барлық оған қатысты дүниелерді қағаз бетіне түсірді. Сол нәрселерді зертте, асықпа, қара. 5. Осы жасаған жануарлар туралы нәрсеңді этюд қылып шығар. Этюд, яғни оның қозғалыстарын, оның секірісін, оның жатысын, тұрысын сен қағаз бетіне түсірген вариантыңды алды, әрекетке айналдыр. Яғни сахнада жасап көр. Не болса өзіңнің бөлмеңде, есігіңнің ішіне құлтап ал. Есіңде болсын, этюдтағы жасап жатқан сенің майда кішкене деталь әрекеттерің ертең үлкен Отелло, Гамлеттерді сомдауға апаратынын ұмытпа. Актер болам деген жастарға айтарым, өмірде мал болғанша, сахнада мал болған әлдеқайда жақсы. Болашақта үлкен актер болуды армандайтын барлық кәсіби адамдар сахнада бірінші курстан мал болудан ешқашан именбейді және намыстанбайды. Өйткені дәл осы әрекеттер сені үлкен актерлық өнерге апарады. Енді жақсылап отырып айнаға қара. Сен қай малға ұқсайсың? Жолдасов продакшн.